Алматы облысы мен Татарстанның достық үйлері өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Алматы облысында 70-ден астам этномәдени бірлестік тіркелсе, Татарстанда олардың саны 200-ден асады. Мақсаттары ортақ, бағыттары бір-екі елдің ассамблеясы болашақта қойын-қолтық жұмыс істеуге келісті. Бүгінде Татарстан халықтары ассамблеясы Қазақстандық институттың үлгісімен құрылған. Алматы облысынан барған делегация Татарстандық әріптестерін елге қонаққа шақырып, Талдықорғандағы достық үйімен жақынырақ танысуға ниет білдірді. Қазан қаласындағы қазақ этномәдени бірлестігіне тарту жасап, елден шашу ретінде қазақ және татар әндерін орындады. Для нас географические границы это не самое главное. Бізге ең маңызды шекара емес. Бізге маңыздысы бізді біріктіретін ортақ мақсаттарымыз. Әр қайсымыздың бір-бірімізбен бөлісер тәжірибеміз бар. Алматы облысы Қазақстан халқы ассамблеясының жұмысымен таныса отырып, өзімізге көп мағлұмат алдық.